Мамбат, қалайсыздар? Ой, әкең екеуміз шаршап базардан жаңа келіп отырмыз. Бүгіннен бастап сіздер үйде ештеңе істемейтін боласыздар. Ой, жоқ, мен пристақпымды қоя алмаймын. Не болып қалды? Сіздерге қарап отырсам шынымен қартайып, шаштарыңызға ақ түсіп, мен оны қаламаймын. Маған ол керек емес. Сондықтан бүгіннен бастап уборканы өз мойныма аламын. Мақұл ма? Қартайғаныңыз? Әйгіз кімді кәрі деп тұрсың? Қарабының айтып тұрған кәрі дейді. Несі бар екен шашының? Ештемесі де жоқ. Бояғаным болмаса. Соны айтам? Ойбай. Қой, сандаламасын жүр. Шаруамызды істейік. Жарайды, сені қойш. Мені қалай кәрі деп айтады? Ойбой, не? Бетің әжім-әжім, басың тар, шашың жоқ. Бұдан артық қандай дәлел керек саған? Жоқ, мысалға, түрімізге қараса, 36-ны көрсетеді ғой, енді ұқсаймыз ғой. А, көңілдігін 18-ді ғой. Мысалың қате. Бірақ бар ғой, біз бұларға қайткен күнде де бойымызда күш жігеріміздің тасып тұрған дәлелдеу керекпіз. Так что шар, кеттік жүр. Оу, шал демеңіз, сұлу қыз. Теңеме мені кәріге қартайған жоқпын әлде деген екен баяғыда бір кемпір. Күліп кеткесін айтқан ғой. Қазір көрсетейін кімнің кім екенін бұларға. Мам, не істеп тұрсыз? Энергиям тасып тұр. Сол энергиямды қайда жұмсарымды білмей, сендерге пол жуып, шаңды қалай сүртуді үйретейін деп тұрмын. Мам, денсаулығыңызды абайлаңызшы. Үлкен кісілердің сүйектері жасы келген сайын сыңғыш болғаты дейді. Ана, шаңда ғана сүрттіңіз, қолдың бәрін өзім жуам. Мам. Мама. Мам. Да-да-да. Не істеп жүрсіз? Үй жинап жатырмын, көріп тұрсың ғой. Спортқа? Иә. Yeah? Біз не дейінді шаң сорғыш бар ғой. Оның үстіне мен нәжет баяғыда жинап болдым. Әй, күлсең, кәріге күл деген рас екен ғой, иә? Жүгір-жүгір, теп-теп-теп-теп. Ой, бензем ағаш екенсің ғой. Міне, міне бас. Го! Қалай? Батя, жеңдіңіз. Базар жоқ. Жеңіс сіздікі құттықтай. Құттықтамасаң да болады енді. Бұлай да қатты ойнаймын ғой мен. Енді әкем бірталай жасқа келген адам ғой. Приставкадан өмірлік тәжірибесі мол. Бірталай жасқа келгенде енді ол. Так, үйдің бәрі тап-таза болды. Есет, ойнап болсаңдар. Ана диванды жылжытайықшы, көтерейікші. Тұршы. Иә, диван жылжыту керек па? Өзіміз жылжытамыз ғой, қызыма айтпайсың ба? Қыз балаға ауру көтеруге, диван көтеруге ештеңе болмайды. Тұр, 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 Есет. Қанеке, ал, сана. Бір, екі, үш. Әке, сіз шынымен көтере алмай қалдыңыз, әлде естімей қалдыңыз ба? Естідім. Әке. Ау. Сізге кешке қандай тамақ жасап берейін? Онда мен жақсы көретін саңырауға қосылған пицца, сосын суши. Мен сізді палау деп айтады ма десем? Шо, онда палау пісірін кесе, палау да пісір. Бірақ сушиді ұмытпа. Әке? Ішкері. Ия, осы жұмада дейсің ба? Иә, барамыз, барамыз. Құтты болсын, құтты болсын. Талаптарың оң болсын. Жоға келеміз. Жарай, жақсы. Ана, мейрам ғой. Алдағы жұмада қызын ұзатар екен, тойына шақырып жатыр. Мейрам ба. Алдында ұлың тойда нашар өтті. Маған да ұнаған жоқ.
Bir adam kısat bilgi almadım. Onun üstüne yendi bilip atsam, ana Sağınbay'dan katını talışın, kayta-kayta adam kasına gelip kadalıp bir andıp, nerimde ozdırıp bitti. Oy, ona muzikanttan aşırı, kayta-kayta kara zorga koyar, dalağa çıkıp etti ben. Yeti de kattı bu. Mam? Malı arık bu. Eke, ne ayıttı atsızdır? Bükencerin hangimesi mi? Elde jastar arılası o bulan mı? Yendi, ülkendörün hangimesliğinde өткенде мерам баласының патинін айтып отырмыз ғой. Ой, yes, yes. Ана құдалардың әкелген сыйлығы керемет болды. Шетімізден лайк басып отырдық. Сосын той ішімдіксіз өтті. Жоқ. Ішімдіксіз деген атығына айтпаса астың қабаттан бәрі ешкере болып жүрді ғой. Бәсе, ана қара қуанышпай неменеге ешкере болып жүр десем, сол екен ғой. Мен ойымша сіздер ешкере деген сөз дұрыс қолданып отқан жоқсыздар. Эй, ешкере деген не? Ешкере деген енді мына жастардың көзқарасымен қарағанда не болады ондай? Кеч, өзің де білмейсің ғой. Әй, мен де далаға шығып кетейінші. Серігіп. Бір нәрсені білетін адам құсап. Күйеу болады мені кәрі деп. Мен сенбейтін сияқты. Соны айтам. Сонда бұлар бізді уақытымыздан бірін кемпір шал қылып қартайтып, үйде отырғызып қоймақ па? Майра, 20 жылдық кездесуге барғанда класстастардан жас көрінуіміз үшін дайындалғанымыз есіңде ме? Есімде. Қолымыздан не келеді, көрсетейік соны. О, батя, мен сізді Қайраттың матчына екі билет алып қойдым. Білгенде спорттық киіміңізді киіп шығыпсыз ғой. Футболға баратын уақыт жоқ. Денсаулықпен айналысу керек. Жүгіруге бара жатырмын. Сіз жүгіресіз бе? Жүгірмегенде күнде таңертең жүгіремін. Сендер ұйықтап жатасыңдар. Бүгін демалыс. Демалыс күні асықпай жүгіру керек. Қойыңызшы баба, мен сізге сенбей тұрмын. Сенбей тұрсың ба? Ой, пресің жоқ екен, ұстай алмадың. Е, реакция мен ответ көруге құттай қалдым. Осы көңіл бөлгенім жетер. Әйтпесе басқа шығатын болып бар ғой. Ең бастысы Құралайдың көңілі орнында ғой. Барады ауылым көшіп. Despite what he worse, despite what he worse, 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 worse. Despite what he worse, worse, worse. Despite worse. Неше рет айтам, денсаулықты күту керек деп. Кәрі кісілер көп қозғалмайды негізі. Білесіздер ма? Әй қыз. Сен не бізді кәрі-кәрі деп, ажалынан бұрын өлсін дейсің ба? Ха? Кемпірсал деп қайта-қайта қақсап қоймадың, бір емес екі емес. Құтыла алмай жүрсің ба? Мама, мен жілдете берейін сізді. Жаба осындай. Мама. Сен де жаба осындай. Бар құрыңдар. Жоғал. Өліс? Ей, қасқа мен демеп жіберсейші, ыңғайсыз отырдым ба, тұра алмай жатырмын. Ой, мен де Кетчәрі бар. Әй, Майра, үйді кімнің атынан жазып кетеміз? Құрсын, тайлақ келгенше өлмей тірі жүрсақ болар. Белім ай, Не қып кеттің ал? Қартайып та қалыппыз ғой. Ой, кезінде... Ой, кезінде деп айта бермеш, адамды одан сайын қартайды. Мен сіздер үшін қатты уайымдадым. Қартайғандарыңызды қаламаймын. Кешіресіздер ма? Ештеңе етпейді. Ай, Жомат, негізі біз қартайып бірсің мен. Ана қызымызға қараш, тұрмысқа шықты, баласы бар, ана болды. Әйтпесе класстастары бар ғой, табыс Құралайдан жас көрінеді. Алло? Алло?
Ha, естіп тұрған жоқпын. Қаттырақ айтшы. Менің құлағым естиді. Связь нашар. Мура, кешке хабарласақшы. Сіздер білесіздер ме, біздер өзіміздің қартайғанымызды неге мойындағымыз келмейді? Өйткені балашаға қанша жасқа келсе де бір сүсін сәби болып қалады. Әсіресе мына өсіп келе жатқан немереге қарап, солмен бірге жасарасың. Бірақ уақыт өзінікін алады екен. Тоқал алуға кеш болып деш. Мама әке, кешке қандай тамақ жасайын? Ya айтпасана құрылған креветке мен сложный капуста жасаңдаршы кардинал. Әке, цветная капуста. А, мейлі ғой, жоқ, қалжыңсыз жасаңдаршы. Жарты жыл болды суретін ғана көрсетесіңдер. Дәмін татып көрейік та. Жаса енді. Мама мен папаны отырыс қойып ештеңе істетпей, қанша жерден үй жинасам да көмектессем де, олардың алдындағы борышымды өтей алмайтынымды түсіндім. Шын мен бекер айтпайды екен ғой. Ата-анаңның қадірін балалы болғанда түсінесің.